Армысыздар кадыр менен ТДК 42 арнасынын көрөрмендери, бул адеттегидей сенбилик ашык аңгыме. Бүгүнкү биздин конагыбыз акын Эрик Ахметов. Эрик ага чакыртуубузду кабыл алып келгениңизге алгысыбызды билдиребиз. Ашык бадарыбызга кош келдиңиз. Рахмат. Көп-көп мына арнайлап чакырып студияларыңызга кошмет көрсөтүп аткандарыңызга. Бадарыбыздын алты айтып турган энди ашык аңгыме деп бул жерге келген биздин спикер қонақтарымыз біз тараптан қойылатын көрермендер тараптан қойылатын сұрақтарға ашықтан жауап береді. Дайынбыз ғой? Дайынбыз. Ендеше мына бір үлкен сұрақтан бастайыншы. Ақжайықтың жүрсін Ерманы деген Ерік Ахмет бүгінде қайда? Көрінбей кетті. Е, рахмет. Енді мына айтыс саласында, өнер саласында азды көпті жүргендігіме осы айтыс саласын іздеп ақындарды үлкен сахнаға шығаруға аз көпті себепші болғанның арқасында енді мына халық батыстың жүрсіні деген атақ берді ғой енді халықтың айтуы енді ол қаншалықты жүгін сияқты ондай абыройға ондай биіктікке лайықты екеніміз Құдайдың өзі біледі. Енді қазіргі таңда мен осы мәдениеттен де өнерден де былай алыстап қалған жоқпын. Себебі дейтін бұл шығармашылықтың өзі ашықтықты, кеңдікті, еркіндікті жақсы көреді. Сол себептен қазір салам, жұмыс бағытым басқа болғанымен де қатарласып өнермен де бірге келе жатырмын. Қазіргі таңда Ақсайда, Ақсай қаласында жұмыстамын. Енді бана айтып отырмын ғой сол сізді мәдениет саласының қызметкерлері жалпы халық біздің облыс ақын ретінде жақсы таниды. Неліктен жұмысыңызды ауыстырып басқа салаға кетіп қалдыңыз мәдениеттен бөлек? Енді білесіздер ғой енді жалпы бұл бұрынғы өзім су ішкен құдығыма түкіру деген сөзіміз. Енді әңгімені ашығын айтқанда осы мәдениет саласында бір адамды жұмыс істеп келдім. Біраз жүрдім, содан кейін үйлі баранды болып, жаңағы сананы тұрмыс билейтін заманға тап болдық. Екі күннің бірінде тойдың соңынан қуып, асабалық жұмыс жасап, күн көрістің қамы басталды. Енді мәдениет саласында өзіңіз білесіздер, одан дейтін бір қақыратып тұрып, айлығың шайлығыңа жетпей қалатын сондай қиын уақыттар болды. Енді бір сәтін салып мен бір мәдениеттен осы алыстап кетейінші болмаса біреудің бір езгісін көріп кетіп қалған іштегім жоқ. Кішкене бір жағдай дұрыстауға ары қарай өзімді басқа саладан бір байқап көруге деген ниеттенімді сол азын шоғын байқап көрейін дегеннің өзінде 20 жылдай уақыт болып қалған екен басқа салада жүргеніме. Сіздің өзіңіздің оқырманыңыз бар, сізді сағынатын көрермен бір кей кезде өзіңіз бір өнерге қайтып келгіңіз келмей ме? Әрине, ол дейтін мына өнер деген жалпы мәдениет саласы деген байтқанда бұл кез келген адамға өнер беріле бермейді дейді ғой. Айтпесе екінің бірі өлең шығарып, екінің бірі ән салып кетеді ғой. Енді бір сол табиғаттан белгісін жерде бәрібір өзінің жаңа айтқан көрерменіңді сахнаңды жоқтайсың әрине. Ол дейтін себебі жаңағы жігіттік кезімізден, бала кезімізден сахнада жүріп-жүріп, ол сахнадан басқа жерге ауысып кетуден қиын зат жоқ екен. Әрине, жұмыста болғасын, басқа салада болғанның өзінде де кей уақыт арасында бір шараларға шақырып, жүргізуге соны қолқа салады. Соны жүргізіп кеткеннен кейінгі әсер ерекше болады. Кейде жатып ойлайсың, осы мәдениетіме қайтып келемін ау деп. Бірақ енді қош келдің деп құшағы ашып жатқан кім бар дейсің. Бәлкім бір келетін шығармыз, Құдай қаласа. Мүмкін сіздің ренішіңіз бар шығар енді. Бүгінде басқа облыстармен салыстырсақ, мәдениетіміз біздің осы басшылығынан бастап ақсандап жатыр. Енді салыстырмалы түрде айтатын болсақ, мен ойлаймын жалпы қазір
мына биздин мәдениет саламыз болмаса өнер саласы төмендеп кетти, түсүп кетти деп айтудан аулакпын. Бирок деген менен бир осал тустар, аксаңкырап жаткан жерлери бар, ол жасыратын жок. Бирок бул дейтин энди жумустанып, биригип алға бір мақсат қойудың арқасында ол олқылықтарды түзетуге болады. Жалпы біздің Батыс Қазақстан өңірінде мен мысалы мәдениетті қазіргі ауқымы төмен деген деп айтпас едім. Өзім сырттай. Сіздің жеке пікіріңіз ол? Иә, жеке пікірім мен. Өз ойым. Сізді енді сорып салма ақын ретінде, жазба ақын ретінде жақсы білеміз. Мына бір дүниеге назар аударайықшы, ерге аға. Қазіргі заманда, бүгін қоғамда жас ақындар бар. Мағынадан көрі ұйқасқа өлең жазатындар көп болып кетті. Ол енді былай айтқанда, бізден де жоғары, бізден де үлкен классик ақындар, жазушылар, енді қай дәуір, қай заманды қарасаң да, бәрібір үлкен алдыңғы толқындар, кіші толқындарға сын көзбен қараған. Бұл дейтін қай заманды алсаң да тарихында солай. Мысалға Абайдың дәуірінде жазған ақындарға үлкендері сын айтқан шығар. Жаңа біздің ұйқас қойып кетті дегеніміз сияқты. Енді жасыратын жоқ. Қазіргі кезде жас ақындарымыздың, мына Сағынтай Бейсенғалиев ағамыздың тілімен айтқанда жылауықтар қойып кеткені рас. Ол кісі де осы эфирде болып, сондай баға беріп кетті бүгінгі жас ақындар. Жылау ақындар деп. Бірақ былай салыстырмалы түрде алатын болсақ, негізгі қазіргі ақындардың жазу, ой өрістері, енді жағы бәрлігі бірдей емес қой. Енді біреу дейтін ақын болуды мақсатқа қойып алып, ұйқас қойып кетіп жазып, оны үлкен әлеуметтік желілер болсын, бұқаралық ақпарат құралдарында болсын, оқу жіберуге, сол арқылы жаңағы халықтың ақыны, ойбай бәленшені ақын деп айт деген деп, сол мақсат қойып барып жазатын жастар да бар, жасыратын жоқ. Енді жаңа айтқан, мысалы жастардың ішінде әдемі жазатындар, кәдімгі өлеңін бір бастағаннан кейін қайта қайта оқи беретін келгін келеді, ондай мықтылар бар. Енді өзіңізді жақсы ақын ретінде бір жақсы білеміз ғой. Мына бір дүниеге шынайы жауап беріңізші. Бүгінде неге осы жеңіл өлеңдер хит болып жүр қазір? Жаңа да айтамыз ғой, мынау кетті ол лағып тыңдамайды неге деген бір әндер бар. Иә, өзіңіз білесіз. Осындай әндер неге хит болып жүр? Мүмкін орындаушысы жарнамалы жақсы болды ма, қалай? Бұл осыларда сіз сол өлең жазып берген ақынды сіз ақын деп айта аласыз ба? Бұл дейтін бір жағынан бұл біздің ғасыр қасіреті деп айтуға болады бұны. Себебі бір жағынан біздер көрермен ретінде, тыңдарман ретінде біз өзіміз кінәлі болуымыз мүмкін. Себебі дейтін біздер қазір жеңіл дүниеге әуестеніп кеткендігіміз сондай. Жалпы енді тойлардың өзін алып қарағанда, мысалы тойда дейтін анау қас туғанның болмаса тағы да бір жыраулардың жырын айтып, болмаса сартайдың термелерін орындап жатқан, құлағын түріп соны тыңдап отырған тойдың ішінен тапсаң бір 10%, 5% көрермен тауы мүмкін. Қалғандары барлығы жасыратын жоқ, ыдыс аяғын сытырлатып тамақ жеп отырды. Бұл бірден. Ал енді сол сартайдың термесін айтып болған адамнан кейін жаңағы өзің айтқан сөзінде мән жоқ, мағына жоқ, келе жатырым, бара жатырым деген жеп жеңіл хитқа айналған әнді сол моментте қосып жіберші, ана жерде 80-90% адам орнынан ат тұрып билеп, болмаса ана қол соғып қошемет көрсетеді. Ал бұл жерде ұтқан кім, ұтылған кім? Ұтқан жаңағы жеңіл сөз арқылы халыққа жағып, халыққа қарапайым бір жеп жеңіл сөзді хитқа айналдыра білген ақын сымақ ұтты. Ақын сымақ. А біздің дәуір, біздің халық, біздің көрермен көп нәрседен ұтылып қалды. Көрдіңіз бе?
той туралы айтып қалдыңыз ғой, өзіңіз енді тойдың басығасында жүресіз көбіне енді. Қазір мен келіспеймін бұл нәрсеге. Өткені осы 4-5 жыл бұрын шоумен дегендер шықты. Білесіз, атаны атап түстен түсіме қояйық. Бірақ та қазіргі асабаларға енден жанданып келе жатыр. Мынау той басқан кезде сүбелі сөздің айтып, мынау қазақтың тарихын айтып, тарихты айтып мағыналы жүргізетін асабалар қазір енден жанданып келе жатыр. Бар, бар. Бұрын қазір шоумендер әлде келе жатыр олар. Сондайға әуес болып кетті халық. Соған тіпті олардың гонорары да көп болды. Бұл біздің қоғамның санасыздығы ма, әлде қалай, өзіңіз жауап беріңіз осыған? Ол былай ғой, мысалы дейтін, жаңағы өзің айтқан, бұл қоғамды дейтін еш уақытта ондай санасыз деп өйтіп айтуға болмайды. Бұл дейтін қоғам деген ол сіз бен бізден ғана тұрмайды, бүткіл ел, халық қой. Мына шоу жасау арқылы біздер дейтін өзімізді өзіміз аздырып жатырмыз. Жаңағы айтқан халыққа сен үст үстіне бір орынға бір доппен соға бер, соға берсең, ол дейтін жайлап-жайлап өзіне шұқыр жасап алады. А сен келесіде жүгіріп келе жатып, ана өзің жасаған шұқырға өзің құлауың мүмкін бір күні. Көрдің ба? Сол сияқты мына шоу жасаймыз деп барлығын дейтін халықтың менталитетін, халықтың жаңағы көзқарасын, ойын 80-90%-ке жаңағы шоуға айналдырып жіберді. Мысалы біреулер көресің, о, тойда дейтін бір мән мағынасын түсінбей кететін тойлар бар. Бір ағамыз айтты, бір тойда асабаның өзі 5-6 костюм киіп шықты деп. Ол жерде мысалы мен былай айтар едім, қазіргі шоумендер асабаға ғана қарайды да, сен той басқарып келіп отқаннан кейін ол деген екі жақтың жақсылығын айтып, олардың тарихын айтып, қандай елмен, қандай румен табысып жатыр, соны айту керек негізі. Сол, көрдіңіз ба, біздер дейтін мына шоу жасау арқылы біз енді жамандайтынбыз, мына батысқа еліктейміз деп қой. Біздер өз тамырымыздан жаймен үзіліп бара жатқандығымыз. Әйтпесе мысалға мен асабаларды барлығы бірдей шоумен деп айтпасам, шоуменнің өзі де жаман сөз емес. Ол дейтін мысалға халықтың сұранысына ие болып жүрген адам, бірақ оның тойда қолданбау өзінің реті бармайды ойлаймын. А былай қарасаң, сүбелі сөз айтып, халықты аузына қарататын мықты асабалар бар. Кәдімгі әрбір сөздің тыңдай бергін келеді. Мұнда жақсы асабалар бар. Бірақ білімді оқыған, тоқыған, мысалға айтады ғой, бір солидный деп айтамыз ғой, сондай асабалар бар. Бірақ олар өтпейді. Жаңа жеңілдерді олардың сұранысы күшті болып кетеді. Мен мысалы мына асаба деген өзі, тамада дегеннің өзі мысалы қарасаң, осы Грузияда ғой деймін, оны бала кезінен тәрбиелейді екен бұрынғы асабалар. Сол себептен олардың біркелкі қызықты болып, жаңағыдай қызықты әңгімеге, өзінің ұлттық өнеріне, ұлттық биіне көп назар аударатын себебі оған дейінгі толқын жастайынан тәрбиелеп жібереді екен. Біз сияқты анау бәленшенің балдыз дейтін шоустыр екен, пысықтау екен, әкеліп ананың туған күніне салып берейік дегендер болады ғой, бір ешқандай дайындықсыз бала керемет пысық, бірақ ар жағында айтары жоқ, екі жылдан кейін ол мен саған шоумен. Себебі ол дейтін халыққа өтті пысықтығының арқасында, бір тойды 5 рет костюм ауыстырды, бірақ дейтін өмірінде 5 кітап бітірмеген асау болып шықты. Көрдің ол рас әңгіме. Мына бір тойда бір сорақылық осыдан ертеректе анайы ойындар бар мысалға. Бұл кәдімгі үлкен қасіретке әкеліп тіреп жатыр ғой. Кәдімгі бір жас асабаның өз құлағымен естідім, бір андай қылып айтқысы келді. Сіздердің алдарыңызға қазір бір әнші қызым шақырам, бұл қызды арнайылап қалампаз Орашев апамыз бүгінгі тойға жіберіп отыр деді. Сосын мен ойладым, бұл ар жағында не айтары бар екен деп. Қаламқас Орашев апаның өзі келе алмай қалып, осы қызды жіберді, өзі сияқты әнші анау деп жаңағы қыз дейтін эстраданың бір әнін айтты. Сосын мен ана асабаны енді ана жерде көңілін бұзбайын деп бірінші отырыстан кейін шақырып айттым. Айтамын, сен Қаламқас Орашев деген кісіні жалпы естуің бар ма деп едім.
бар бар аға деп мен дем немен айналысады бұл кісі и домбыра тарта ма өлең айта ма бірдеңе дейді а қаламқас абайдың қайтқаны қанша жыл болды көрінді ол кісінің бар жоғын білмейді де ат үсті бір жерден естіп қалып сондай термеші болсын әнші бар екен сол жерден лезде айта салды ол кісі қалай жібереді о дүниелік болып жатқан кісі былай қарасаң сондай бір сауатсыздық ізденімпаздықтың жоқтығы кері әсер тигізді. Асабалардың бүгінгі қоғамда бүгінгі деңгейдегі асабалардың сауатсыздығына көп айтып жатады. Шоумен болып кетті. Бұлар қазір сауатсыз екен шынымен де рас. Өзіңіз нақты баға беріңізші. Бір жағынан мысалға мен білемін жақсы асабалар бар. Оқыған, тоқыған. Тарихта білетін әдебиетке жақын барлығын білетін асабалар мен аттарын айтпай ақ қояйын мықты асабалар бар оны көріп те жүрмін тойларға барған кезде бір сүйсініп қарап отырасың ал жеңіл жаңағыдай өзіңіз айтқандай сөз қор жоқ бірақ шоумен көрдіңіз ба ал бір жағынан қазіргі уақытта той өтетін ғимараттардың өзінде де ойлаймын ғой мен кейде той өтетін ғимараттардың өзінде де қара сөзді айтып әдемі сөйлеп тұру да қиын сияқты менше себебі мына шетінен ана шеті көрінбейтін үлкен жерлерде сен сөзің неше жерде айтылғанменен халық сені естуі мүмкін де бірақ көрмеуі мүмкін ал енді шоумендердің шоу жасау арқылы көрінуі жаңағы айтып тұрған ол костюм ауыстыру арқылы көріну мүмкін де ана сөйлеудің қажеті жоқ мысалы ана аяғына киетін дөңгелекті киіп алып ана жерден екі үш рет өтсе соған мен таң қаламын да келесіде саған айтуым мүмкін айдушан сен ананы асаған шақырт сен ертең қырық жасаңа себебі дейді анау мына шеттен ана жерге дейін сырғанап келді халық бәрі эффект берді деп көрдіңіз ба өзіміз бір шоуменді реклама жасап жібереміз а бірақ мысалы бір асаба болуы мүмкін кәдімгі сөзіне май тамған мінекей сондай асабаларды мен құрметтеймін иә вот оны дейтін біз бір бірімізге жеткізе алмаймыз мысалы менің мүмкіндігім жоқ болуы мүмкін мысалы ана асабаның айтқан керемет сөздерін өзіңе алып келіп келесі күні жарнамалап айтуға айдос бәленше деген асаба осындай сөздерін айтты саған оны жеткізе алмауы мүмкін де а бірақ ана костюмін ауыстырып зырылдақпен өткен шоуменді мен тек әп сәтте жеткізіп бере аламын көрдің ба қоғам дайын емес болуы да мүмкін да білмеймін оның жағынан жеңіл желпі дүниеге әуеспіз ол жасыратын жоқ жеңіл желпі ерік аға кезінде ата бабаларымыздың кезінде ақындар саясатқа араласып билікке ақындар арқылы өздерінің базынасын айтқан бүгінде ақындар билікке тура қарай ала ма бұл енді қойыла осы сұраққа шешімін әлі күнге дейін таба алмай келе жатқан сұрақ па деп ойлаймын себебі мына таяқтың екі шеті бар ғой мысалға бір мықты ақындар бар айтатын айтып жеткізетін жеткізе алатын бірақ дейтін тәуекелдік жоқ та ол ақында ол тіптіке барып мына жерде осындай болып жатыр деп тәуекелдік жоқ ал енді кейбір ақындар да бар мысалға тәуекеліне бас жібереді де бірақ ол айтатын кісіне дейін барып айтуға мүмкіндік жоқ ақындар бар себебі бәленбай есіктен өтіп барып ана жерің дұрыс емес деп айтуға мүмкіндік жоқ ақындар бар енді қазір біздердің ұтатын жеріміз қайсы әлеуметтік желі арқылы ғой жазады бірақ дейтін ол ақын дейтін періште емес ол да пенде біреу дейтін әдемілеп тұрып осындай кемшілікті айтып жатса астындағы комментарийлерді білесің ғой ана көшті турасын айтып жатқан адамды 15 адам комментарий жазап сүйреп алып келіп қайтадан шұңқырына салып жібереді содан да қорқақ соғытып мысалы әлеуметтік желімен де жұмыс жасамай отқан ақындар бар мен турашыл ақын деп біздің облыстарда бар ғой енді бірнеше ақын бар енді мен аттарын атап атамай ақ қояйын турашыл ақын деп мен
Асан Темир Қашағұлы бар. Мхм. Танисыз ғой. Иә, жақсы. Ей билік деген бір керемет өлеңі бар. Мхм. Осындай ақындар неге жарыққа шықпайды? Мысалы, билікті жақтаған ақындардың көлеңкесінде қала береді. Бір өспейді де. А билікті мақтап айтсаң, ordenini alat, töz bilgisini alat, ağız katında alat. Al, osan özünüz aytın işte. Jalpı ol, jana aytamız ol, ol bugün osı ğasırda ömür kelgen şındıkta tikesine aytatın, bükpüs aytatın, tek Асан Темірдің дәуірінде болған нәрсе емес ол. Бұл бұған дейін де тарихты оқып, әдебиетті қазып, көретін болсам, туғанына тура айтып, басы кеткен ақындарымыз қаншама. Мысалға. Бүткіл шындығын айтам деп, өзінің өмірін бұзып алған ақындар қаншама. Халық оны өлеңін жатқа білгенменен өзін көрмей кеткен ақындар қаншама. Мысалға, елдің арасында өлеңі тарап. Сол сияқты бұндай шындықты бетке айтып, турасын айтатын ақындарымыз бұл болашақ тарихтың қатпарларында қала тұрады. Бірақ олар суық төбінде жатпайды, бәрібір бетіне шығады. Ал қазір енді көзінше сыбап тұрып, көзінше мақтап, дегенін істетіп, жаңағы өзінің арман тілегін жағыну арқылы, біреуге өлең арнау арқылы, халыққа танымал болып, сөйтіп жүргендердің дәуірі ол жаққа бармайды. Оны ертең халық өзін де сөзін де ұмытып кетеді. Енді әдеби тілмен айтсақ, ерге ағам, лирик ақын дейміз, поэзия дейміз, мысалы айтамыз ғой, әдеби ақын дейміз. Бүгінгі тілмен айтайықшы, былай қарапайым халықтың тілімен. Билікке жақын ақын, билікті сынайтын ақын деп екіге бөлеміз. Сіз қайсысын жазасыз? Мен жалпы өлеңімді дейтін жаңағыдай па деп басып баратқан өлеңдерім жоқ, мен жасаратын жоқ. Менде дейтін ақын ретінде осы айтыс сахнасында суырып салмалдылық мен танылғаным бар. Енді жазбаларым дейтін, мен өзімді өзім еш уақытта ақынмын деп мойындайтын адам емеспін. Солай мойындамай кетем. Сол себеппен мен мысалға жаңа өзің айтқан Асан Темірлер сияқты мықты жазба ақын болып болмаса мына мен былай да білемін, ренжімеңіз, былай да білемін де тек қана Асан Темірді мен жаңа мысалға алдым. Бұдан да мықты ақындар бар, тікелей айтатын билікке. Сондай мықты ақын болатын табиғат мысалы сондай мықтылықты берген болса мен билікке жағатын, билікке жақпайтын деген неге жақындамас едім мен. Билік турасында жалпы өлең де жазбас едім, ән де шығармас едім мысалға. Нағыз ақын болсын. Бір билігіңе сынамай, бір билікті мақтамай, мұқағалилардың өздері тарихта қалды ма? Қалды. Сіз қай сарапқа жатасыз, өзіңіз айта аласыз ба? Билікке жақын немесе шынайы ақын? Шынайы ақынға жатамын. Менде дейтін бір артық сөзімді біреуге өткізіп, біреуді мақтап, жаңа өзім бәсімді көтеруге ондай мен табиғатымда жоқ нәрсе. Ақындардың жалпы сынап жазады ғой, кезінде осы жерде спикер болып Сағынтай ағамыз келіп кетті, Бисенғалиев. Сол кісінің айтқаны бар, бүгінгі ақындар жылау ақындар деп. Оның басында мана айтып кеттік қой, енді барлығы бірдей емес шығар, бірақ дейтін көбі солай жыланып жазады. Себебі тағы да келерміз, оқырманның сұранысына қарай болады деп ойлаймын. Сен мысалы жалындатып тұрып, Қазақстанды мақтап, от шашып тұрған өлеңдеріңді жазғанменен жайлап мына жағында келіп жылап отырып, менің қызым тастап кетті, менің жігітім мені мұңайтып кетті деген
өлеңдер жастарға кәм сондай қосылып жылайтындай әсер туғызады. Өзіміздің көрермен тыңдарманның да талғамы солай болып кетті ме деп ойлаймын. Ақындар ұлтжанды болу керек пе? Жалпы ақындар емес, адам баласы ұлтжанды болу болмау міндетті емес, бірақ бәрі ұлтын сүю керек. Ұлтын сүю керек. Ол үшін ақын болу міндетті емес. Енді өзіңіз ақын ретінде білеміз ғой, енді қоғам біледі, облыс біледі. Саясатқа қаралсақ, ерге. Жаңа Қазақстанды қалай елестетесіз? Мен жаңа Қазақстан деген мына атаудың өзін кей уақытта түсініп көрмеймін. Ескі Қазақстан қайда қалады? Сонда ол қайдан басталды? Осы мына жаңа Қазақстан құрайық деген сөзге мен өз жеке басым өз пікірім. Соған осының атауын басқаша атау керек пе деген де ой келеді. Енді жаңа Қазақстанда қой үстіне бозторғай жұмыртқалайтын заман болса екен деп ата-бабаларымыз о бастан армандап кетті. Сол кісілерден асқан арманшыл, қиялшыл бола алмаймын мен. Маған елімнің, тілімнің сақталғаны, қазақ елінің тыныш болғаны керек. Жаңа Қазақстан ба, ол ескі Қазақстан ба? Басты мақсат арманым сол елдің тыныштығы, тіліміздің мәртебесінің жоғары болуы. Біз тілімізді көтеру арқылы қазақ тілін көкке көтеріп, дәріптеу арқылы біздер ел болып сақталып қала береміз. Алда Құдай қаласа 5-ші маусым референдум келе жатыр. Сіздің көзқарасыңыз? Бізде екінші тіл бар ғой қазір. Соны конституциядан алып тастауға біздің көзқарасымыз. Жаңа айтып тұрмын ғой, бұл дейтін бір мемлекет бір тіл ғой. Бір мемлекет бір тіл. Басқа алып айтып қосарым жоқ. Бұл ата заңымызда солай кәдімгі басылу керек. Біз қазақ мемлекетіміз, тіліміз біреу. Өте дұрыс айттыңыз. Бір мемлекет болғаннан кейін бір тіл болу керек. Өйткені тілі жоқтың өзі жоқ. Өзі жоқ. Осы бір ақын болып бір тіке айттым деп біреуге қиналған кездеріңіз болған жоқ па? Мысалға, ей сен бала ақынсың ғой, маған неге тіл тигіздің деп. Ол енді жұмыс болғасын болады, бұрындар дейтін ол ақын болып біз. Жалпы енді кей уақыттарда тіке айтып қалып, соны ренжітіп алған кісілерім де болды. Бірақ соңынан түсінісіп кеттік. Тілді білесің ғой, ол дейтін қуанта алады, жылата алады, жұбата да алады. Ол адам болғасын неше түрлісі болады. Иә, кезде ойнап отырып, ойламай айтып қалған кездеріміз де болды. Бетке айтудың реті осылай екен деп көзсіз, мәнсіз, мағынасыз жастықтың жалыныменен барып бетке дүрсете қойған кездеріміз де болды, бірақ есейе келе оның бәрі өз қалпына келеді ғой. Енді сізді көбіне әзірге жақын ақын ретінде жақсы білеміз. Ақын бөлінеді деп айттық қой жаңағы, біреу шынайы айтады, біреу билік айтады сіз өзіңізді. Әзірге жақын ретінде. Осы әзіліңізден біреу сынаған, жаңа айтып отырмын ғой, біреу сынап, біреуден бір неге осы әзіл өлеңді неге шығардың деген бір өкініштеріңіз болған жоқ па сынап? Сіздің әзілдеріңізді өйткені мен білемін, әзіл болғанмен астарында сын жатады. Енді мен мысалы ол әзіл қалжыңдағанын жақсы көремін. Бірақ ана әзіл дейді екен деп бет алды бір көрінген нәрсенің барлығын қалжыңға айналдыру онда жоқ. Бірақ мен шама келгенше астарлап қалжыңдағым келеді. Мына
ол башлыққа да неге де қатысы жоқ. Мысалы мен жезде де ойнайтын марқұм жезден болт жымпиты да Батыр Меңдіғалиев деген. Ол кісінің жақында еске алу болды. Ол кісінің де мына былай айтқанда ой өрісі жалпы адаммен сөйлесу кеңдігі ерекше болды. Сосын бір-бірімізді сын көзбен қарайтын еді оған. Мысалға Махмет ағамыз бар Жымпитті. Сол кісінің құрдасы болды. Батыр мен жездемнің. Сонда әдейілеп Махмет ағай мысалға Жымпитті де отырған кісі, мен дейтін мысалы халық шығармашылығында отырған кісі. Сонда Батыр деген жездем әдейілеп екеуміз ол кезде жаңағыдай WhatsApp желісі ештеңе жоқ. Екеуміздің өлеңдерімізді бір-бірімізге жалғап жүретін еді. Махмет ағай дейтін журналист шыға алмайды. Бұл кісі енді мәдениет саласында болғасын келім кетім жерлері көп. Сонда бір жазғанын барады. Маған келеді де Батыр жездем айтады. Сен маған бір екі жолы өлең шығарып берші. Мен сені Махмет екеуіңнің бір ақын екендіктерін көрейін. Анау немен жалғастырар екен деп. Сосын мен түрінде неме неге жетістің бала Батыр сырымдықтар уақыт алып бара жатыр дедім. Жаңа Батыр жездем өзі шағын бойлы кішкентай. Сосын маған басын шайқатты, пейір екенсің, мені қоспасаң жүре алмайсың деп. Екі мағына беріп тұрсыз тұрған жерде. Сосын ол Махметке барып берген ғой. Мынаны жалғастыр, ана мен балзым жазған деп. Сосын Махмет аға жазыпты. Батырдың балағынан бала саулап, Жымпитыға туды ғой заман ақыр деп. Сондай төрт жолы өлең арқылы, енді барсаң ол ойнап айтылғанменен бір астарлар болды. Керек аға, бүгінде ақындардың құқығы қорғалып жүр ме? Оған ешқандай жауап бере алмаймын. Бұл сұрақты не үшін қойып отырмын? Өйткені шынайы айтатын ақындар қудаланып кетіп жатыр. Оны айтайық. Ақиқат ол. Оған ештеңе айта алмайтын себебім бізде дейтін жасыратын жоқ. Мына ақын өлеңмен, әдебиетпен, мәдениетпен, сахнамен жүреміз деп, бұл тек қана ақындарға байланысты емес. Көбіміз осы қоғамда өз құқығымызды өзіміз білмейміз. Көрдіңіз бе? Бұл жаңағы біреуге бетке айттым деп қудалану мәселесі болсын, басқасы болсын. Себебі біздің осал тұсымыз осыда. Біз дейтін өзімізді өзімізді қорғайтын заңды білмейміз. Соның зардабын шегеміз. Шындықты айту бар, ақиқатты ашып айту бар. Бірақ дейтін сен жан-жағың заң менен өзіңді өзің қорғайтындай мүмкіндікте болуың керек. Әркімнің өз шындығы бар, ақиқат біреу ғана дейміз ғой. Иә. Сен оны айту үшін сен өзің заңды түрде өз өзіңді қорғай алатын дәрежеде болуың керек. А бізде олай емес. Бізде дейтін ақиқатты айтам, шындықты айтам деп жүріп, өз отына өзге кеткендер көп. Себебі өз құқығын өз қорғай алмайды. Мүмкін бізде әлі күнге дейін билік ақиқатты бетке айтқанда ұнатпайтын шығар. Мүмкін. Ол да дайын еместігінің бір белгісі шығар. Бәлкім 5-ші маусымнан кейін дұрысталар. Ал Ерік аға, бағдарламамыздың дәстүрі сұрағын қойын. Ерік Ахметовтің өмірлік ұстанымы қандай? Өмірлік ұстанымым адамды алдамау. Біреуге қиянат жасамау. Осы. Адалдық, яғни. Адалдық керек. Адамды алдамаймын деп жатырсыз. Айттым ғой, жазба ақын, сұрыпсың ақын деп. Мына бағдарламамызға сізді бір сынайын деп едім. ТДК 42 арнасына, Ашық әңгіме бағдарламасына бір осы жерде бір сұрыпсыңыңызды бір көрейік деп едік. Ақын екеніңізді. Қандай бір өлең шығарып бересіз? Мен жалпы осы мына суыр салмалық демекші, суыр салма айтыс сахнасынан кеткеніме біраз уақыт болды ғой енді. Бір Жақсылық Исламғалиев деген асаба ақын әнші ағамыз айтқан,
жақсылық болсын айтысты тастап кеткеніңіз неге тастап кеттіңіз сонда айтты қой айналайын қателесесіз мен айтысты тастап кеткен жоқ айтыс мені тастап кетті ғой деп сол сияқты батағанымызды шығарып салу деген қиындау дегенмен жиналған қар өлеңнің шеберлері тоғысқан бір арнаға өнерлері жасасын жүргізуші айдос жаным көбейсін ТДК-ның көрермені әумин рахмет үлкен енді ергаға келгеніңізге үлкен алғысымызды білдіреміз бағдарлама соңында ТДК 42 телеарнасына оның ішінде ашық әңгіме бағдарламасына деген өзіңіздің айтар ойыңыз ниетіңіз болса рахмет жақсы қазіргі әлеуметтік желіден бөлек осы көгілдір экранның алдында көптеген қарындаштыратын бір қарағаннан кейін екінші рет сол каналды қосқын келмейтін бір бағдарламалар болады. Енді жасыратын жоқ, мына басқа көрермендеріміз өзім жеке ойым осы біздің облыстағы арналардан күтіп жүретін едік осындай бір неге ашылмасқа, неге бір еркін отырып сөйлесетін форматтағы бағдарламалар болмасқа деп жүретін едік. Соның ішінде мына ашық әңгіме мен өз жеке басым кәдімгі сүйсініп іздеп жүріп көретін бағдарлама. Себебі дейтін бұл елде елеусіз қалып қойып бара жатқан болмаса айтары көп те бірақ көрерменмен жүздесе алмай жүрген тұлғаларды адамдарды осы ашық әңгімеге алып келіп ашық түрде әңгіме айтқан бағдарламаның бірі ретінде өте жақсы көзқарасым. Енді ТДК 42 бұл дейтін жарты ғасырлық тарихы бар. Күні кеше ғана кенже канал болғанменен қазіргі таңда жарты ғасырлық тарихын жинап үлгірген керемет канал. Бұл дейтін ауыл аймақтарда болсын барлығында осы ТДК-ны іздеп жүріп күтіп жүріп көретіні сөз жоқ. Бұл енді барлығы шығармашылық адамдар, мамандар, бұларға ізденіс, шығармашылық табыс тілеймін. Мыңда бір рахмет, көрермендерім көп болсын, байымдарым жоқ болсын. Сізге де келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Ақын ретінде, жалпы азамат ретінде Ерік Ахметовті ағаларымыз аман болсын. Амин, айтқан кесін, аман жүріңдер. Міне құрметті телекөрермендер, бүгінгі бағдарламамыз осымен тамам. Келесі хабарымызда жүздескенше аман сау болайық.